Ашылғана бір жылда болмаған патрон шығаратын біреге зауыттың жұмысы тұралап тұр. Оны мамыр айында үкмет башысы Асқар Маминнің өзі іске қосқан. Зауыттың жобалық құны 28 миллиард теңге, яғни осынша қаржы жұмсалған. Тамыда аумағында баламасы жоқ өндіріс ошағының жоспарлы жұмысына кедергі келтіргеніне, оны қарағандылық тілшіміз Айман Сағатайдың бейне сюжетінен білеміз. Қарағандыдағы бұл зауытта оқ-дәрілер жүзден жасалынады. Тымыды елдер арасындағы теңгесі жоқ. Алғашқы зауытың жұмысына пандемия салдары әсер етуде. Құрғылар Канаданікі болғандықтан оның тілін табу жағы қиындық тудырған мамандар жасырмады. Сондықтан онлайн түрде канадалықтардан кеңес алуда. Пандемияның әсері бізге көп уақытымызды алды мысалы. Бізді жоспардан ығыстырып тастады мысалы пандемия. Көп жұмыстар уақытында істелінбей қалды сол пандемияның кесірінен. Жеткізілу мысалы доставкада жаңа оборудование. Солардың барлығы бізге қиыншылыққа әкеп соқты бүгін. Шетелдерден тапсырыс болмаса да ұсыныстар түскен. Мысалы, ақыш 40 миллион оқ дәріге тапсырыс жасамақ. Алайда зауыт башыларының сөзінше мемлекеттік тапсырыс бірінші орында. Қорғаныс министерлігінің құжаттары сәуір айына дейін дайын болуы тиіс. Сол кезден бастап оқ дәрілер зауытта жасалынады. Әзірге мұнда оқтар шығарылып жатқан жоқ. Дәл осы зауытты салуға 28 миллиард теңге қаражат жұмсалған. Қазірдің өзінде жылына 30 миллионға жуық осындай оқты шығаруға қауқары жетеді. Қазір бұл зауытта 80-ге жуық жұмыскер жұмыс істейді. Зауыт оқтарының жылдамдығы мен дәлділігі халықаралық стандарттарға сай. Әр шығарылған өнім компьютермен және арнайы құрылғыларымен өлшеніп сертификатталады. Устанавливается баллистический ствол. Жасалынған оқтардың сапасын біз алдымен осы жерден тексереміз. Кейін автоматтандырылған құрылғылардың көмегімен компьютер қорытынды шығарады. Егер олқылықтар болса, мамандар оны қайта жөнге келтіруге кіріседі. Кемшілікке жол жоқ. Қазіргі таңда зауытта жұмыскерлер бір ауысыммен ғана жұмыс істейді. Егер тапсырыстар саны ұлғайса, үш ауысым бойынша қызмет етеді. Айман Сағатай, Дмитрий Обырок, Атамекен Бизнес арнасы, Қарағандыдан. Әскерей әлеуметімізді жақсарту үшін қомақты қаржы жұмсалып, алайда жұмысы жоспарланған алға баспай қалған зауыттың жағдайы көңіл қуантпайды. Көршілеріміз жау жағадан ала қалса, қару-жарақты қамдап, сарбаздарын сайлап, дайындалып отыр. Ал біз ше. Қорғаныс туралы сөз қозғамас бұрын соңғы жаңалықты айтайын. Күні кеше Қазақстанға Калашников автоматтарының бір партиясы жеткізілгені белгілі болды. Көп емес, Калашников концернінің басқаратын Дмитрий Тарасовтың сөзінше, Қазақстаннан бөлек АК-12-ні Армения да сатып алған. Бұл әскери автоматтың жаңартылған түрі. Екіншісі АК-15 арнайы жасаққа арналған қару. Жалпы Қазақстан қару жарақты шетелдерден сатып алатын 40 елдің ішінде 25-ші орында тұр. 90% Ресейден, 3,12% Испаниядан және 2,11% дәл қазір енді назарларыңызға ұсынамыз, Қытайдан импорттаймыз. Сонда Қазақстанда қару жарақ шығару мүмкін емес пе? Құрметті көрермендер, сіздер қалай ойлайсыздар, қару жарақ өндірісін дамыту қажет пе? Сұраққа жауап беру үшін ұялы телефоныңыздың камерасын қосып, экранда тұрған QR-кодты сканерлеңіз. Ол сізді біздің Telegram каналымызға жолдайды. Ол жерде күн сауалы бар. Қазақстанда қару жарақ өндірісін дамыту қажет пе? Бірнеше нұсқа берілген. Бұл мәселеде неғұрлым тәуелсіз мемлекет болу үшін дамыту керек. Қазірдің өзінде 43% осы жауапты таңдапты. Экспортқа көңіл бөлген дұрыс, әлемдік державалар қару сатудан біршама пайда көреді. Және 23% қажет емес, ауыл шаруашылығын дамытып, оның экспортын кеңейту керек десе, 27% жеңіл өнеркәсіпті қалпына келтіру қажет, Қазақстан қару жарақ нарығында бәсекеге қабілетсіз деген. Қымбатты көрермендер, белсенділік танытып, атсалса отырыңыздар. Еліміздегі қару жарақ өндірісі қандай деңгейде, Қазақстанның қауіпсіздігі үшін қандай қару жарақ сатып алған дұрыс? Дәл қазір осы сұрақтарға Skype арқылы байланысқа шығып отырған маманнан сұрап білеміз. Ендеше таныс болыңыздар. Сейітжан Қойбақов, Қазақстан Республикасы ұлттық қауіпсіздігі комитеті, запастағы генерал-майоры, терроризмге қарсы комитеті, президиумның құрметті мүшесі және заң ғылымдарының докторы. Сәлеметсіз бе аға? Қайырлы күн. Жаңалықтардан естіп жатқан боларсыз, күні кеше елімізге Калашников автоматтарының бір бөлігі сатылып алыныпты. Енді сіздің ойыңызша, жалпы біздің елімізде қазіргі кезде қару жарақ өндірісі қаншалықты дамыған?
тиісті деңгейде ме? Енді егемендік ел болғандықтан әрине міндет түрде қару-жарақ өндірісін қолға алып мемлекет тарапынан, үкімет тарапынан өз шаралары жасалып жатыр. Сондықтан ондай сұрақ негізі егемендік ел болғандықтан тәуелсіздік қолымызға жетті. Біз өзіміздің туымызды, өзіміздің жерімізді, шекарамызды, халқымызды қорғау үшін әрине қару-жарақ өндіру де керек, өзіміз өндірмеген жағдайдай сырттан алатын, сатып алатын қару-жарақты да алу керек. Сіз қызмет еткен жылдар мен қазіргі жылдарды салыстырғанда алға жылжу байқала ма? Сіз өзіңіз сараптап отыратын боларсыз? Енді қарулы күштерді айтатын болса, олардың қаруы ол бір бөлек, ішкі істер министрлігін айтатын болса, олардың қаруы бір бөлек. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің генералымын өз басында айтап өтейін, жаңа сізді өзіңізді айтып өттіңіз ғой, терроризм мен экстремизммен күресу үшін оның қаруы тіпті бөлек. Басқа сол жаңағы қарулы күштер министрлігін айтпасам да, ішкі істер министрлігін айтпасам да, жаңағы өзіміздің ұлттық қауіпсіздік комитетінің мен анау арыстан деген қызметін басқарған кезінде сол қызметтен отставкаға шығып отырмын. Ол қызметтің қару жарағын айтатын болатын болсақ, осы әлемдегі бүгінгі таңда бар ең мықты қару жарақ біздің арыстан қызметінің қолында бар деп мен қуана-қуана айтар едім сізге. Қазіргі кезде өндіріс қалай, енді қарқыны дамып келе жатыр ма, жоқ па? Өндіріс енді әрине жылдан жылға дамып келе жатыр. Бүгінгі таңда биыл енді біздің егемендік елімізге 30 жыл болады деген үлкен берекені алдында отырмыз ғой. Жылдан жылға жағдай жөнделіп келе жатыр. Айтқан жерден аулақ, баяғы 90-шы жылдарын алатын болсақ, Совет одағы ыдырап кеткен кезде баяғыда біз Москваға қарайтынбыз. Москва сол қару жарақпен бәрімізді қамтама жасайтын. Ол Москва жаңағы Совет одағы ыдырағаннан кейін өзімізге, егемендік елімізге, тәуелсіздік елімізге өзіміздің қару жарақты өндірісі де жаңа сатып алу мәселесінде алуға тура келіп жатыр. Сондықтан қазіргі таңда мен айтар едім, жағдай жаман емес деп. Сатып алу демекші, енді қазіргі кезде бірқатар державалар, оның ішінде дәл қазір графикамен назарларыңызға ұсынайын, ең негізгі экспорттаушылар ақш, ресей, франция, германия және қытай осы қару жарақ саудасынан бірқатары пайдаға кенеліп отыр. Стокгольм халықаралық бейбітшілік мәселелерін зерттеу институтының дерегінше 2015 жылдан бастап 2019 жылға дейін әлемдік қару жарақ саудасының көлемі 2010-2014 жылдар кезеңмен салыстырғанда 5,5%-ға өсті. Жаңғана айтып өткендей, негізгі экспорттаушылар көз алдарыңызда экранда көрсетілген. Бұл енді ірі державалар екені түсінікті. Десе де, аға, қалай ойлайсыз, біз бұл елдердің қатарына қосыла аламыз ба? Ол үшін қанша жыл қажет? Сіз жаңа алдында дұрыс айттыңыз, ол үлкен державалар жаңа айтқан Америка, Қытай, Ресей, олардың біріншіден біз айтамыз әскери доктринадан бастайық ондай десеңіз. Әскери доктрина біздің Қазақстанда тек қана біреу бізге шабуыл жасайтын болса, содан қорғаныс ретінде қару жарақпаны біз қамтамасыз жасап жатырмыз. Ал сіздің атап өткен жаңа үлкен державалар, олардың әскери доктринасы оборонительный емес, олардың наступательный. Жаңағы Ресейді айтатын, жаңағы мысал үшін жаңағы өткен жылы Сириядағы болып атқан соғыстарда басқа жаңа аэрокосмический дейміз, басқа қару жаңағы күштерін сонда барып, сонда тексеріп, дұрыс айтып отырсыз, ол державалар сатып, сол қару арқылы экономикасында дамытып, пайдасында көріп жатыр. Біздің Қазақстанның алдында ондай мақсат бүгінгі таңда жоқ. Негізі әрине келешекте, болашақта біз қазірде сатып атқан жағдайларымыз бар. Енді масштаб жаңағы атап өткен үлкен мемлекеттерде болмаса да, біздің ғана екі жылда бір өтетін кодекс деген жаңа выставка дейміз, қару жарақтың. Сонда осында выставкада қару жарақ алатындар бізден де алып жатыр, біз біреулерден аламыз. Сол сияқты әр мемлекет өз жолымен өзінің жаңағы әскери доктринасына байланысты өз халқын, өз мемлекетін қару жарақпен
қамтып жатыр. Әрине, енді ірі державалармен салыстыруға келмес, десе де ТМД мемлекеттерін алсақ, оның арасында Қазақстан енді бұлармен теңдесе ала ма, жоқ па? ТМД елдер бойынша қай ел қару жарақ көп шығарады? Мен енді қару жарақты кім көп шығарады десеңіз, әрине ол Ресей жаңағы ТМД мемлекеттерін айтатын болсақ. Қоры көп елше. Қоры көп, қару жарақ қоры көп қай ел? Сол Ресей ТМД-ның елдерінде, сіз жаңа сұрағыңызда ТМД-ның елдерін алатын болсақ, ол жаңа қоры қаржы жаңағы сіз айтқан жағынан, и жаңа сату жағынан да, жасау жағынан да, өндіріс жағынан да. Енді Ресей баяғы біздің өткен Совет одағы жаңа ыдырап кетті деп отырмыз 30 жыл бұрын. Содан қалған барлық қару жарақ сол Ресейде, олар ары қарай да оны дамытып жатыр. Сондықтан ТМД мемлекеттерінің арасынан алатын болсақ, Ресей алдында тұр әрине. Басқа мемлекеттер, сіз айтасыз, енді оның біреуін төмендетіп, біреуін жоғарылатын жағдай жоқ. Біріншіден оның құпия жағы да болады. И көршілер енді әркімнің өзінің экономикасына байланысты, сол басқа жағдайларына байланысты, саяси жағдайына байланысты өздерінің қамтама жасап отырған деген ойдамын. Ал енді Қазақстан өзінің қауіпсіздігі үшін қандай қару-жарақты сатып алғаны дұрыс? Жалпы өз елімізде қандай түрлерін шығаруға мүмкіндігіміз бар? Бүгінгі таңда Қазақстанда қандай түрі қажет, сондай түрін сатып алуға жағдайы бар. Экономика, Құдайға шүкір, қазір жағдайдың бәрін туғызып тұр. Өзіміздің де Қазақстанда да ашылып жатқан мекемелері бар, қару-жарақ жасайтын. Жаңағына сіздердің алдында осы неден көріп отырмын, Қарағандыны айтып отырсыздар, жаңа патрон шығарып жатқан заводтарымызды. Пандемия деп атыр, олардың да әйтеуір жаңағы әртүрлі енді несі болады ғой. Жалпы бүгін өзімізде жоқ болса, бюджеттің жағдайы жеткілікті жаңағы қажетті қаруды. Енді бізде ол жаңағы қарулы күштерін айтсақ, олардың қаруы бөлек, жаңа айтып отырмын. Милицияны алсақ, ішкі істер министрлігінің, олардың қаруы тағы да ерекше болады. Әр жаңағы мекеменің өзіне қажетті қаруын қазір алып жатыр, оған мен білемін. Сондықтан өзімізден жаңа шығармаған заттарды басқа мемлекеттен сатып алып жатырмыз. Қазіргі таңда біз бірден кені аламай қалдық деген жағдайды айтқан жерден аулақ естіген емеспін. Жақсы, ондай болса жалпыдан жалқыға көрсек, аға, елімізде қару жарақ сататын дүкендер бар. Бір жағдай өзіңіз білесіз, осыдан бірнеше жыл бұрын 2016 жылы Ақтөбе қаласында болды. Ол кезде мына Палада деп аталатын дүкенге қарақшылар шабуыл жасап, бірнеше мылтықты алып, соның салдарынан үш адам қайтыс болғанда есте. Бұл жағдайдан кейін үкімет қару жарақ сатылымына бірқатар шектеулер қойды, лицензия беруді өзгертті, сондай қару жарақ дүкендерін арнайы қала ішінен бөлек орналастыруға пәрмен берді. Біздің продюсерлеріміз осыған байланысты өздерінің зерттеуін жүргізіп көрді, жалпы бірнеше дүкенге хабарласты, оның ішінде мына интернет сайттарға жүгінді. Біздің нарықта, жалпы қара нарықта әлі де қару-жарақ сатылымы бар екен. Оның орташа бағасы, өздеріңіз экранда көріп тұрсыздар, 181.223 теңге шамасында. Одан да қымбаттары бар, тіпті алтын жалатылғандарында табуға болады. Ал енді қазіргі кезде не себепті осы қару жарақ нарықта, қара нарықта қару жараққа шектеу қою мүмкін болмай тұр? Қалай ойлайсыз? Мен ондай мүмкін болмай тұр деп айтпас едім. Неге десеңіз, соны қақ раз қарайтын, жаңа сіздің айтып отқан жаңағы қару жарақтың жаңа бәрі есепте, учетта тұру керек. Оны ішкі істер министрлігінің өзінің жаңағы арнайы қызметкерлері бар. Жаңағы тіркелмеген қару болса, оны олар жаңағы оны іздестіреді, оны табады. Біреулер жаңағы заңсыз қару алған болса, оны бақылайды. Мен бүгінгі таңда осы Қазақстанда жаңа сіз айтқан қара жаңағы нені нарық деп отырсыз ғой, ондай алып баратқан үлкен проблеманы көріп тұрған жоқпын. Бірең сараң жаңағы моменттер болуы мүмкін. Жалпы ондай бүгін
түнеріп тұрған үлкен қауіп жоқ бүгінгі таңда Қазақстанда. Десе де халық арасында әлі де қару жарақты заңсыз сақтайтындар бар. Соның бұл бір мысал ретінде келтіріп өтейін, солтүстік Қазақстан облысында ауыл тұрғыннан қару жарақ арсеналы тәркіленді. Полицейлер алынған 5 мылтықтың тек 2-і ғана тіркелгенін анықтады. Ал суық қарудың иесі оларды ауыл маңындағы жол жиегінен тауып алғанын айтқан. Қазір аталмыш жағдай бойынша тәртіп сақшылары қажетті сараптамаларды тағайындады. Оның нәтижесі бойынша қаруды заңсыз сақтаған ауыл тұрғыны әкімшілік жауапкершілікке тартылуы мүмкін. Тіркелмеген ойық қаруды сақтау қылмыстық жауапкершілікті көздейді. Нәтижесінде тіркелген қаруды сақтауға және алып жүруге берілген рұқсатты 3 жылға автомат түрде алып тастайды. Осы мерзім аяқталғаннан кейін ғана ауыл тұрғыны барлық қажетті процедуралардан өтіп, қарумен қауіпсіз жұмыс істеу бойынша емтихан тапсырғаннан кейін ғана тіркелген қаруын қайтара алады. Осы орайда айта кетейін, жалпы еліміз бойынша бірнеше жылдан бері қару акциясы жалғасып келеді. 2020 жылы атыс қаруын қолдану қылмыстарының алдын алу мақсатында республика аумағында халықтан заңсыз сақталған атыс қаруын, оқ дәрілер мен жарылғыш заттарды сату акциясы өткізілді. Іс-шара қорытындысы бойынша ішкі істер органдарына тұрғындар 1523 бірлік атыс қаруын, 1 снаряд және 142908 ойық қару патрондарын тапсырды. Ерікті түрде тапсырған қару жарақ заттары ең көп облыстар ол Түркістан, экранда көріп отырғандарыңыздай Жамбыл, Шығыс Қазақстан, Павлодар және Қызылорда, Қарағанды облыстары. Бір жағынан мұндай акциялар әрине халық ішінде заңсыз сақталатын қару жарақтарды жою үшін пайдалы деуге болады. Бір жағынан ол халыққа сыйақы ретінде қаржы берілсе, екінші жағынан осы ел ішінде сақталатын заңсыз қару жарақтарды азайтуға септігін тигізеді. Әрі бұл акция әлі де жалғасын табады, сондықтан біздің егер тұрғындардың арасында сондай қару жарақты өткізгілері келетіндер болса, мархабат деуге болады. Сейтжан мырза, өзіңіз үйіңізде қару сақтайсыз ба? Иә, қаруым бар, сақтаймыз. Заңды тіркелген? Заңды тіркелген, жаңағы оның өзінің тәртібі бар, заң бар. Заң бойынша жаңағы оған сол сейф болу керек. Жаңағы ол сейфтің кілті балашаға басқа ешкімнің қолына тимейтін болу керек. Оны жаңағы міндетті түрде жаңағы ішкі істер министрлігінде разрешительный система деген соның азаматтары, қызметкерлері келіп, барлығы жыл сайын тексеріп тұрады. Қаруыңыз орында ма, жоқ па? Қанша жаңағы жараттыңыз ба, патрондарды жаратпадыңыз ба? Балашаға басқа бір мүмкін сырттан басқа біреулер кіріп кетіп, сол қаруды ұрлап кететін мүмкіндік жағдай туғызып жатқан жоқ па деп міндетті түрде министрлігі ол жұмысын күнделікті жасап жатыр. И менде сол басқа халықтағы қаруы бар азаматтардың ішіндегі жүрген біріндей сол тәртіпті бәрімізді мойындап, тәртіпті бәріміз орындап отыруымыз керек. Не үшін сақтайды көп жағдайда осындай қару жарақтарды адамдар? Не үшін болғанда, мен өзім аңшымын, сізге айта кетейін. Аңшылар жаңа, болмаса қаруды, сіз айтқан жаңа қаруларды, сол аңшылар алады, оның өзінің рұқсаты болады, рұқсатсыз оны тағы да сатып аламайсыз, оның бәрі тіркеледі. Түсінікті, рахмет аға. Енді осы орайда біз телеграм каналымызда арнайы сауалнама жүргізіп жатқанымызда айта кетейін. Бүгінгі сауал: Қазақстанда қару-жарақ өндірісін дамыту қажет пе? Қазірге дейін дауыс бергендер санына көз жүгіртсем, 44% бұл мәселеде неғұрлым тәуелсіз мемлекет болу үшін дамыту керек деген, 6% экспортқа көңіл бөлген дұрыс, әлемдік державалар қару сатудан біршама пайда көреді деді. Ал 25% қажет емес, ауыл шаруашылығын дамытып, оның экспортын кеңейту керек десе, 26% жеңіл өнеркәсіпті қалпына келтіру қажет, Қазақстан қару жарақ нарығында бәсекеге қабілетсіз депті. Тұрғындардың пікірі осындай. Енді жалпы алдағы уақытта біздің еліміз осы державалардың қатарына қосылмаса да қарудан пайда табудың жолына түсіп экспортты көбейтеді деген ойдамыз. Құрметті Сейтжан мырза, байланысқа шыққаныңызға көп рахмет, аман болыңыз.